отандасымыз жарқын тұрлыбай қытайдан қазақстанға экстрадициялануы мүмкін бұл туралы оның қорғаушысы сұңқар нұрмағамбетов өзінің Facebook-тегі парақшасында хабарлады оның айтуынша биыл Жарқынның еліне оралуына мүмкіндік туды естеріңізге салайық ағы Жарқын тұрлыбай 2014 мың 3 төртінші наурызда гуанчжоу әуежайында төрт жарым келі синтетикалық есірткімен ұсталған кейін қытай соты отандасымызға өмір бойы бас бостандығынан айыру туралы үкім шығарды